Дала ғырандары жастар бірлестігі Батыс Қазақстан облысының аумағындағы елмекендерді табиғи құбылыстардың теріс әсерінен қорғауға бағытталған су тасқынына қарсы іс-шараларға қатысты. Бұл жұмыстарды жүргізуге бірлестікке Қазақстан Республикасы туризм және спорт министрлігі бастаған еліміздің белгілі спортшылары және Батыс Қазақстан облысының түрлі спорт түрлерінің өкілдері қосылды. Бұл бастаманы Рио Олимпиадасының чемпионы Данияр Елеусінов те қолдап, су тасқынынан туған қаласын қорғап қалуға үлесін қосты. Тақырыпты тілші толықтырсын. Бұл Зачаганск аумағындағы Коминтерн ауылының тұсы. Қызыл судан қауіп бар негізгі аудандардың бірі. Еліміздің түпкір-түпкірінен келген 50 және жергілікті 150 спортшы қапшық толы құмнан бөгетті бекітету жұмыстарына үлес қосты. Жерлесіміз бокстан Рио Олимпиадасының жүлдегері Данияр Елеусінов туған қаласына қауіп төнгенде жайбарақат жата алмай, халықпен бірге күш біріктірген атап өтті. Бұл жаққа енді өзімнің көмегім бұл барынша енді мен көмегім көл болмайды шығар, бірақ жаңағы халыққа осы жақтың азаматы болғаннан кейін, танымал болғаннан кейін мені де көріп көмек күші көбірек болады деген бір мақсатпен келіп отырмын. Енді өзім елім туған жерім болғаннан кейін өзім борышым деп санадым. Қазіргі уақытта Орал қаласында Серік Сапиев, Бейбіт Ыстыбаев, Сергей Циркульников, Ербол Хамитов, Асхат Ілмұхамбетов, Алматы Кебіспаев, Василий Тақтай, Фируза Шәріпбаева және де тағы да басқа танымал спортшылардан құралған алғашқы эшелон Зачаганск кентіндегі бөгетті нығайту жұмыстарына атсалысуда. Қазір қол күші өте қажет, өте маңызды, сол себептен біз қызыл уровеньдағы өңірлеріне, Орал қаласына, Атырау қаласына деп шығамыз деп шештік. Оның алдында біз Ақмола облысында Қоянды ауылынан бастағанбыз, Тайтөбе ауылынан бастағанбыз, Жібек жолы ауылынан бастағанбыз спорт министрлігімен бірге. Енді біздің мақсат осындай қандай мына жерде көрдіңіз, олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов алдындағы жекпе-жекке дайындалса да әйтеуір келіп атсалысып қолдау көрсетіп кішкене жастарға үлкен мотивация ғой. Спортшылардың осы акцияға қатысуын ынтымақтастық, командалық рух және басқаларға көмектесу сияқты спорттық құндылықтардың маңыздылығын көрсетеді. Бұл орынға жергілікті тұрғындардан қосымша 400 адам күш біріктірді. Қиын заманда әрбір қазан жалғызым, мен ол ешкімді бөлмей, біреудің үйі ол біздің үйіміз, соны барынша құтқару елімізді. Спортшылар бастаған топ облыс орталығындағы жағдай тұрақталғанша көмек беретін болады және қосымша техникаларында ала келіпті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.